Түркия Сириядағы әскери шиеленісті реттеуге бағытталған әрекетін белсендетеді. Бұл туралы ел премьер-министрі Бинали Йылдырым мәлімдеген. Оның айтуынша, Анкара Сирияның ұлттық негізге бөлініп ұдырауына жол бермейді. Сарапшылардың пікірінше, Түркия үкіметі Сирия аумағында күрд жақтастарының күшеюіне алаңдап отыр. Сондай-ақ Бинали Йылдырым Анкара Сирия президенті Башар Асадты заңды билік өкілі ретінде таниды. Бірақ премьердің айтуынша, келешекте Асад қызметінен кетуі керек.